Атасы не болады? Баба ойнасайын деп жатыр. Қанша? Бейбарыс, аха, түр бермей отыр, кеттік. Папа, мына жеп отыр, жеп отыр, жеп отыр. Басталды. Папа, Бейбарысқа айтсаңызшы, доп қуа бермей сабағын оқысын. А, не дейсің? Атасы не болса? Ой, папа. Ата уәзірің сияқты. А дейсіз, просто құлағыңыз жақындатып Не ше. дейсің? Маған ұрған не сосын? А, не дейсің деп тағы айтасыз. Иә. А, міне атасы. Иә, а деп, иә. Папа, Бейбарысқа айтсаңызшы, доп қуа бермей сабақ оқысын. А, Бейбарысқа айтсаңызшы, доп қуа бермей сабақ оқысын. Не дейсің? Атасы. Атасы. Негізі прикольно. Келесі. Ей, біртүрлі ғой. Иә. Бір. Ей, ата қарап айтасың ғой. Иә, иә, иә. Сосын, сосын а дейсің, сосын ата тағы а дейсің. А, түсінгенде, иә. Иә, кеттік ал. Екі, үш. Бейбарысқа айтсаңызшы, доп қуа бермей сабағын оқысын. А. Ай, папа.